Сәлеметсіңдер ме, ханым мен мырзалар, товарищи жолдастар. Осы видеомен мен ашқан жаңа болашақ қуат туралы әңгімені әрі қарата жылжытайын деп отырмын. Жаңа қуат ашқан уақытына уже 2 жылдай болды. 4 видео шешіп жіберген видеоға. Көргендерің бар шығар. Ол видеода мен шама келісше қуат туралы әңгіме айтқам, қалай ниет түсіндіріп. Сонан кейін Қазақстан өкіметінен, президенттен көмек сұрағам. Көмек сұрағанда ақша тиын сұраған емеспін. Мен осы қуатымды патент алып беруге көмектесіңіздерші дегем. Бірақ қанша айтып отырмын, 2 жылдай өтті. Бәрі тыныш, сөз жоқ, тын жоқ. Білмеймін. Ұнамайды ма, керек жоқ па оларға бұл қуат. Мақұл. Енді қуат туралы. Мына жарылып тұрған көмір, мұнай, газ, АЭС, видео деп тұрған сызып тастағаным, ол керек жоқ зат деген емес. Просто менің тапқан жаңа қуатыма бұлардың бәрі керек жоқ. Бұлардың көмір, мұнай, газ өртеуге, АЭС распад, бұл распад дейді, керек жоқ. Видео дейді, ол білетін шығарсыздар, возобновляемый источник. Соғып жатыр ғой, сол іште панель дейді, вентиляторлар ұрып жатыр істепті біздің даламызда. Ештеңе керек жоқ. Тап-таза қуат тауып отырмын. Ол қуатты қазір патентке жеткізіп ашып, бәрі елге жеткізсем, қандай Қазақстанға, қазақ еліне көмек болатын еді. Жалғыз бізге емес, бүкіл әлем қазір қуатты, өздері білесіздер қандай проблема болып жатыр. Соң бәрін шешіледі деп ойлап отырмын. Бірақ сол патентқа жетемей отырмын. Сол көргендерің болса, кірісіп кетсеңіздер көмек тигізем деп сөз ары қарата жылжытып жіберіңіздер. Анау жерге сұрақ қойыңыздар. Неге? Мұны тауып отыр, қазақ жігітіміз тауып отыр. Таза болашақ қуат. Неге оған жол берілмей отыр деген сияқты. Сол сіздерге енді сенейін. Мақұл, жақсы, аман сау болыңыздар.